Балаңызды антибиотиксіз емдеңіз. Бізге керек заттар: лимон, жуа және натуральный мед. Жуаның сығындысы 2 үлкен ас қасық. Лимон сығындысы керек болады 4 ас қасық. Және натуральный мед 2 ас қасық. Осы үшеуін араластырып, балаңызға күнделікті беріп отырсаңыз, балаңыз бұйырса ауырмайтын болады. Және де тамағындағы қышуды, қырылды, сырылды, жөтелді жақсы басады. Антибиотиксіз емделіңіз, өте жақсы әсер